Ешкімге айтпай тренировка бастап жүрмін мен, технично, короче. А то формаға кірмесек, қазір че то дұшпандар көбейіп барады. Душпаны, чушпаны дейді ғой, короче. Қолдар рабочий қолбақ. Еңбек, еңбек, бәрін жеңбек. Ақтөре қайттан формаға кіреді. Просто травма болған, сол травма жазылды. Аман есенбіз, саумыз. Тек қана алға. Мына жақта футболисттер, короче. Ешкім, молодец. Любой спортты қолдаймын. Тек қана алға. Тап таза және де тәп тәтті болып қалдым, баня деген бар ғой. И және де айта кетейінші, достар, өткенде ғана сіздерге бір полиция қызметкері мені тоқтатқан видеоны салдым да, ертең айтам, ертең айтам дедім. Мен проблемамды шешіп алайын дедім. Заңды біліп жүрген дұрыс екен барлықтарыңыз. Соны қазір Инстаграмға салып көремін, менікі дұрыс па или олардікі дұрыс па, өздеріңіз көресіздер. Мен бағана бір салып едім, Инстаграм қайтадан алып тастады, короче. Қазір сіздер үшін салып көрсетемін, маған қолдау көрсетіп жіберіңіздер. Аха. Екінші тармағы, яғни көлік жүргізу Либо лицу, лишенному права управления транспортным средством. Маған 184 мың ба? Не үшін? Елу өмір ғой сондай. Және де осы ғана. Баршаңызға қайырлы кеш! Қалайсыздар? Мен енді бағанағы историямен көп адамды уайымдатып қойыппын, сіздерден кешірім сұраймын. Менде барлығы жақсы, уайымдамаңыздар. Солай, сіздердің жылы сөздеріңізді көріп, кішкене өз өзіме келіп қалдым. Енді өмірде беріліп жатқан сынақтар ғой бұның барлығы, сынақ деп қабылдаймыз. Сол, өмір жалғасады. Менде барлығы жақсы, соны айтайын дегенмін сіздерге. Уайымдамаңыздар, мен сіздерді қатты қатты жақсы көремін. Давайте, всем пока, қайырлы түн!